Таң, қыздар! Ақбота, сенікі. Спасибо. Мынау менікі. Рахмет. Біз осы LF 8-ді уже Каждый утро ішеміз. 6 жылдан бері, иә? Мгм. Ас болсын бізге. Стамбулда жүгіріп жүруге күш қуат беретін осы продукция, иә? Мгм. Витаминов сколько, қаншама, қандай керемет продукция! Қараңыздар, біреулер қайсы күні айтады: «Уже 6 жылдан бері мархабат, уже басқа технология дамып жатыр», — дейді. Келісемін сіздермен, но бірақ мына теңдесі жоқ, 23 компонент бір капсуланың ішінде. Қараңыздар: витамин А, С, Д, Е, кальций 1, іше бер, Ақбота, В1, В2, В3, В5, В6, В7, В9, В12, кордицепс, ганодерма, гриб чага. 23 компоненті бар продукция ешқандай компанияда шыққан жоқ, потому что бұл американский новый технологиямен жасалынған, сіздердегідей емес.